Түркістан облысында медициналық емдеу орындарының жұмысын қадағалау және оны виртуалды жүйемен басқару мақсатында ситуациялық орталық ашылды. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының аясында жүзеге асқан жаңа жоба бойынша, енді өңірдегі барлық 79 емхана жұмысы бір жерден бақыланады. Бұл әрбір ауруханада дәрігерлер жұмысының тиімділігін, науқастарға нендей ем шаралар жүргізілген, дәрі-дәрмек қорындағы ахуалды қадағалап, проблемалық мәселелерді жылдам шешуге мүмкіндік береді. Ең бастысы, дәрігерлер орталық қызметінің арқасында қағазбастылықтан арылды. Саланы сандық технологияға көшіру бойынша атқарылған істердің нәтижесінде бүгінде облыстағы 1,5 миллион адамның денсаулық картасы түзілді. 69 емдеу мекемесі 30 түрлі есептік мәлімет қағаздарын электронды жүйеде толтырып жатыр. Ситуациялық орталықта жинақталған мәлімет бойынша күнбе-күн емдеу орындарының рейтингі түзіліп, атқарылған жұмыс нәтижесі сараланады. Қай мекеме, қай жетістікке жетті, немесе қай көрсеткіш бойынша ең соңғы орында тұр, не қандай өзекті мәселе бар мекемеде орындан атқан, жоқ қадыр тапшылығы ма, немесе ұйымдастыру қабілеті төмен ба, соның бәрін көріп, рейтинг қойып, сол рейтингке сәйкес біз әр мекеме деңгейінде жұмыс жүргіземіз.